Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурдо одырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Республикалық мониторингтік бақылау тобы аймақта жүр. Кеше олар Қорғастағы Нұрлы жол бекетімен Жаркент крахмал сырне зауытына барды. Қаратал аудандық мешіті 15 жылдан соң күрделі реконструкциядан өтті. Игі іске марқұм Серікжан Бескемпіровтің әулеті ұйытқы болыпты. Жеті күннен бері хабарсыз. Туыстары Сархан ауданы Черкасск ауылының тұрғыны 16 жасар Ерасыл Жұмасылды іздестіріп жатыр. Республикалық мониторингтік бақылау тобы Алматы облысында. Бұған дейін Талдықорған дараланған олар кеше Панфилов ауданында болды. Қорғастағы Нұрлы жол бекетінде Жаркент крахмал сырне зауытына барды. Тұрғылықты халықтығымен жүздесіп, жағдайларына қанықты. Қорғаста жаңа жүйе іске қосылды. Жүк көлігі жүргізушілері енді арнайы портал арқылы кезекке тұрып, шекарадан өте алады. Бұл ұзын сонар кезектің болмау үшін қарастырылған шара деседі. Электронды кезекке тұрып, екі апта аралығында көрші елге 400-ге жуық көлік өтіпті. Жергілікті билік жұмыстың барысын арнайы мониторинг тобына көрсетті. Брондау қызметі 2-ші қыркүйектен басталды. GoCargo.kz интернет порталынан регистрация жасай алады, және өз автокөліктерін жаңа электронды брондап очередь алатын мүмкіндіктері бар. Және де сол сайттан олар өздерінің жаңа қай очередьта тізім көре алады, қай күні кіретін көре алады. Алайда дәл осы көлік кезегіне байланысты арнайы құрам мүшелері тағы бір жайтқа куә болды. Бұл шекарадан өте алмай, құрғақ портта кезегін сарыла күткен жүргізушілер жайы. Мұндағылар көлік кезегі әділ жүргізілмейді деп шағымданады. Кейбірінің көліктерінің қаңтарылып тұрғанына айға жуықтаған. Ой, біз тұрғанды жүріз біледі ғой, ал уже 30-30-ға жақындап қалды, 30 күнге жақындап. Даже менен больше есть. Міне, мен сізге айтайын. Кіргізейік машинаны. Дұрыс қой, мында кірді машина, тоқтадың, түстің, мынаның ішіне кірдің, зато есть люди, да, кому обратиться. Кіресің, компьютерге жазылдың, қолыңа чегіңді алдың, талоныңды. Міне, мынандай списокте. Спокойно кірдің, болды. А сейчас не найдешь, мына кісі таможенің ар жағында. Оны таба алмаймыз. Ол жерге барайын десең, военныйлар жібермейді. Әкімге барайын десең, оны таппайсың. Біз көріп тұрмыз, акимат та оны біледі, ол проблеманы. Солармен жұмыс істейді. Акимат айтпайды, барығы жақсы деп. Жүйелі алып, мына жерде программа ретінде қазір істеп жатыр, монитор болады. Анау сон. Соңға құсайтын, сондай вот очерет болады, и сосын Қытайға өтеді. Олар айтады Қытай. Қытай өзін сан нормасы бар, и сол сан нормамен 50-40 машине 60 күнде өтуге болады. Жағымсыз ес. Жаркенттік тұрғындар крахмал сырне зауытынан шығатын естен шаршаған. Наразылықтарын айтпаған жерлері жоқ. Проблемадан құлақтанған бақылау тобы мүшелері зауытқа арнайы кіріп шықты. Мұнда процесс қызу жүріп жатыр. Жүгеріні қабылдауға дайындық үстінде. Биыл кәсіпорын 150 мың тонна өнім қабылдауды жоспарлап отыр. Ал жағымсыз есті жоюға бағытталған жұмыстар жүргізіліп жатыр. Экологиялық зияндылық аз дейді кәсіпорын басшысы. Бұрын мекеме қаладан 20 шақырым жерде еді. Қазір іргесінде 700 метр жерде тұрғын үйлер орналасқан. Сондықтан қалдықтар иісі сезілетінін жоққа шығармайды. Қазір мана біз акимат бірлесіп, ол ана бұрынғы поля фильтрация дейміз ғой, соны 10 километр мына жеріне алып, ананы рекультивация жасайтын болдық. Өзіміздің ішіге мана қазір су тазалайтын Германиядан алып кеп, 3,5 миллион долларға соны салып, енді осы жылы бәрі бітеді ғой деп Құдайдың сұраймыз. Көргеніміз Жаркент қаласы бойынша көргеніміз осы зиянды тазартылған, бірақ та осы залалсыздандырылған судың барлығы бөлек құбырмен қаланың шет жағына арнайы ячейкаларға жиналу бойынша жұмыстар жасалып жатыр. Қазіргі ластанған учаскелерді рекультивация жасап тазартады осы бірнеше жылда. Ал қазір жалпы қала бойынша жиналған барлық зиянды заттар қаланы сыртына, жаңында болашақта осында иістің болмауына әсер ететіндей тиімді шараларын бірін іске асырып жатыр.
Жаркент крахмал сырне зауытының іргесіндегі қабы өңдеу сехында да тынымсыз тірлік жалғасуда. Тапсырысқа сәйкес түрлі қалта, қаптама, мүшектерді шығарып жатыр. Биыл 55 мың дана өнім дайындамақ. Жаркенттегі бұл ірі екі мекеме ауданның 1225 тұрғынын жұмыспен қамтып отыр. Аймақтағы атқарылып жатқан жұмыс жайын республикалық мониторингтік бақылау тобы көрді. Бағамда да ой түйді. Алдағы уақытта түйткілді мәселелерді шешу бойынша республикалық мониторинг топ жетекшісі Айгул Соловьева сараптамаға сәйкес жұмыс жүргізетін болады. Мирет Қыдырбайқызы, Жаслан Шынгенже, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Талдықорғанда қазан айына дейін 3 шақырымдық жаяу жүргіншілер жолы пайдалануға беріледі. Жаңартылып жатқан жаңа нысан Қабанбай Батыр көшесінде Балпықпай мен Рүстембек көшелеріне дейінгі орталық кеңейтіледі. Мұнымен қоса көше бойындағы қызыл сызыққа өтіп кеткен құрылысы заңсыз дәмхана, салон қызметін көрсету орындары сүріледі. Қалалық емхана аумағы абаттандырылып, тал-терек жауып қалған жарық шамдары түзетіледі. Бұл шаруаларға қаладағы ПМК, ЖТК жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты. Барысын бүгін облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев көріп қайтты. Мердігерлерге орындалуы бойынша нұсқау тапсырмалар берді. Кестеге сай шаруаны күн сайын өзі қадағалап отыратынын жеткізді. Нысанда жалпы 45 адам қызмет атқаруда, 7 единица техники. Құрылыс жұмыстарының аяқталу барысы 20-желтоқсан 2000 жылдың аяғы. Жағы көрсетілген брусчаткалар дейміз ғой, олардың барлығы төселуде. Бордюрлардың барлығы салынды. Қазір көздеріңіз естігендей, барлық жағы көгалдандыру жұмыстарын артқа айларға қалдырып отырмыз. Сауапты іс. Бүгін Қаратал аудандық мешітінің ғимараты күрделі реконструкциядан кейін қайта ашылды. Осыдан 15 жыл бұрын салынған имандылық үйін қайта кеңітіп жаңғыртуға марқұм Серікжан Бескемпіровтің отбасы ұйытқы болыпты. Алматы облысының дамуына көп еңбек сіңірген азаматтың ең соңғы тілегі осы мешітті жаңарту болыпты. Бұл Қаратал аудандық мешіті сонау 2005 жылы Серікжан Бескемпіров бастаған үш төбелік бес жігіт салдыртқан еді. Жылдар өте келе имандылыққа бет бұрған қауым көбейіп, мешіт тарлық ете бастапты. Әрі 15 жыл қаңырап тұрған ғимарат тозып, күрделі жөндеуді қажет етіп тұрған еді. Серікжан Ісләмұлы көріп, биыл жаңартуға кірісіпті. Әттең үлгермеді, індет құрығына ілініп кете барды. Аяқсыз қалған ісін отбасы әулеті аяқтады. Серікжаным бастап ет, соны өзі кіші сініп, кішірек салып қойдығау деп қапа болып жүршет, кейін өзінің мінекі кететін білген жоқ осы мешіттенді ұлғайтамын, осыны дұрыстаймын деп осы салып, өзін аяғына жеткіз алмады. Кімде болса Алланың үйі ғой, мешітке келеді. Мешітке келіп тағзым етеді, құран оқытады, енді қабыл болсын. Баламның енді көрмеген қызығын бала шағасы көрсін, елімізге тыныштық берсін, елірге саман болсын. Мешіт жаңаға бергісіз толық заманауи жөндеу жасалыпты. Ең бастысы іргесі кеңітіліпті. Арт жағынан тағы да 100 адам құлшылық етерлік орын қосылыпты. Шын пейілмен жасалғаны көрініп тұр. Жөндеу де ішіндегі дүниелерде сапалы. Мешіт іші жайнап тұр. Жұма сайын жамағатымыз сыймай жағы жұма сайын. Тар болып, сыртқа қадайын шығып кеткен. Алла разы болсын, жатқан жері торқа болсын, жолдасы иман болсын. Осындай бала шағасы еш уақыт жамашылық көрмесін, істері оңға тартсын. Осындай жігіттер көбейе берсін біздің арамызда. Қаратал ауданында 25 діни бірлестік бар, оның 16-сы мұсылман мешіті. Қатары көбейген сайын іші жамағатты, халық бейілі қанағатты болып келеді дейді дін өкілдері. Ал Алла үйін қаржыландыру сауапты іс. Сондықтан өмірінің соңында мешіт жаңартуға ниет еткен Серікжандай азаматтың жаны жәннатта болуын тілеп тарасты жұрт. Үлес қосып өңірдің дамуына, ілесіп замананың ағымына, күрделі жұмыс жүргізіп алды үйіне, сыйға тартты мұсылман қауымына, жақсы амалдар жалғасады қабырға, жақындарын шақырамын сабырға, жатқан жерің жайлы болсын жан ағам, ағам кірсін Фердаусы жәннатқа. Гүлжанат Мақұлжанова, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы.
Қазақстандықтарға емханаға тіркелуге 2 ай уақыт берілді. 15 қыркүйектен бастап елімізде азаматтарды алғашқы медициналық-санитарлық көмек көрсету ұйымдарына тіркеу науқаны басталды. Осыған орай облыстық медицина саласының мамандары журналистермен арнайы кездесіп, баспасөз мәслихатын өткізді. Жаңалығы ел азаматтары алдағы 2 айда тұрғылықты жері бойынша емханаларды таңдай алады. Ол үйіңізге жақын аймақта болуы тиіс. Өйткені медицина қызметкерлеріне емханаға тіркелген науқастар үнемі қадағалап, тіпті үйіне барып жәрдем беруге ыңғайлы. Бұл тәжірибе әсіресе пандемия жағдайында аса маңызды дейді жауаптылар. Тіркелудің екі жолы бар. Біріншісі дәстүрлі емханаға барып жазбаша өтініш өткізу. Екіншісі электронды портал арқылы тіркелу. Қазіргіні Алматы облысы бойынша 25 мемлекеттік және 10 жекеменшік алғашқы медициналық-санитарлық көмек көрсету ұйымдары жұмыс жасайды. Бұл медициналық орталықтардың барлығы тегін қызмет көрсетпек. Алматы облысы бойынша айтатын болсақ, қазіргі таңда тіркелмеген 12 мың адам бар. Соларды жаңағы медицина ұйымдарына тіркелуді шақырамыз. Ал егер бір мекемеге тіркелу барысында әр участок дәрігерлерге 1700 адамнан аспау керек. Егер бұл жағдайда асып кеткен жағдай болатын болса, мекеменің басшылары әртүрлі шешім қабылдайды, басқа участокке қабылдауға. То есть егер де бір участокте адам саны жетпей тұрса, сол участокқа ауыстыруы мүмкін. Тіркелмейтін жағдайлар ол жағы басқа облыстарда тұрып, мысалы басқа қалаларды таңдауы мүмкін. Бақытты клиент Алматы облысының халыққа қызмет көрсету орталығы пандемия кезеңі біткенше өз құрылымдарында осындай атаумен жаңа акция енгізді. Мақсаты игі, індет тұсында жабыққан халықты серпілту, қуаныш сыйлау. Бақытжан Советовтың өзі өз болып, халыққа қызмет көрсету орталығына келгені осы. 16 жасқа толғанына орай куәлік алуға келген еді. Тап осылай құрметтеп, ел алдында құжат беретте бойламаса керек. Аңырып қалды. Артынша қуанды. Бұл енді есінде мәңгі қалатын болды. Бірінші паспортымды алған үшін маған өзіме сыйлық беріп тұр. Соның сыйлығына мен өте қуаныштымын, өйткені бұл бір рет қана емес, жыл сайын болып тұрады. Бұл егі идея халыққа қызмет көрсету орталығы басшыларына келіпті. Індет кезінде құжат алуға келген әр азаматтың көңіл күйсіз, жабығып жүргенін байқаймыз. Сондықтан індеттен арылғанша, ең бірінші рет туу туралы куәлік, жеке куәлік, немесе зейнетақы кітапшасын алуға келгендерге шағын сыйлық жасауға ұйғарыпты. Қуанышты сәттер оған куә болған өзгелерге де көтеріңкі көңіл күйді артады деген сенімде. Талдықорған қалалық халыққа қызмет көрсету бөлімі осы 3 аптадан бері бақытты клиент ретінде бақытты клиент шарасын ұйымдастырып жатырмыз. Жаңа бұл шарамыздың жалғасын ары қарай табады деп сіздерді сендіреміз. Және де ары қарай бұны біз дәстүрге айналдырсақ па деп жоспарлап отырмыз. Орталық күніне 220 адамға қызмет көрсетеді. Атап өтерлігі қазір бұрынғыдай күзет күту жоқ. Келушілер алдын ала электронды кезекке тұрып, белгіленген күні мен уақыты жеткен шақта құжатын алып кете барады. Жалпы мұнда мемлекеттік реестр бойынша 700-ден аса қызмет көрсетіледі. Бүгінге оның 80% онлайн, тек 106-сы бойынша ғана құжат қағаз түрінде беріледі. Мадина Несіпекова, Ғабит Қабдрахманов, Жетісу телеарнасы. Енді шартарапқа шолу жасса, Грузияда вертикалды автоматтандырылған ферма іске қосылды. Жаңа нысанның ерекшелігі ол күн сәулелерінің орнына жарық диодтарын қолданады. Ал аспан асты елінің ғалымдары коронавирусты жоятын дәріні клиникалық сынақтан өткізуді бастады. Толығырақ келесі топтамада. Грузияда инновациялық жоба. Вертикалды автоматтандырылған ферма іске қосылды. Бұл елдегі тұңғыш автоматтандырылған вертикалды жылыжай. Мұнда күн сәулелерінің орнына жарық диодтары қолданылып, тұйықталған кеңістікте су айналып жүреді. Жарық пен ылғалдың қажетті мөлшерін компьютерлер есептейді. Сондай-ақ, көкөніс өсіруде ешқандай химикаттар пайдаланылмайды. Инновациялық жобаның авторы жылыжай орнын өзі таңдаған. Туся Гарибашвили мейманхана басшылығын өз жобасымен таныстырып, олардың қолдауына ие болған. Гималай шыңына шықпақшы болған 8 альпинист табылмай жатыр. Олар Үндістандағы ең биік шың Нанда Девиге барып, іс-түссіз жоғалып кеткен. Қазір оларды іздестіру жұмыстары жүргізілуде. Операцияға құтқарушылар мен әскери авиация қызметкерлері жұмылдырылған. Мамандардың ақпарынша, жоғалған альпинистер Ұлыбритания, ақш, Австралия мен Үндістан азаматтары екен. Олар 31 мамырда Нанда Девиге лагерге оралуы тиіс болатын.
Ал Шанхай ғалымдары коронавирусты жоятын дәріні клиникалық сынақтан өткізе бастады. Ол препаратты ғалымдар жануарларға қолданып көрген екен. Нәтижелі болыпты. Енді адамдарға әсерін байқамақ. Еске салайық, зертте жұмыстары биыл қаңтар айында басталған. Егер бұл дәрінің тиімділігі дәлелденсе, ол коронавирусқа қарсы вакцина ретінде қолданылады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Мадина Несіпек, Жетісу телеарнасы. 16 жастағы жасөспірімге іздеу салынады. Сарқан ауданы Черкасск ауылының тұрғыны Ерасыл Жұмасыл 9-шы қыркүйек күні кешқұрым үйінен шыққан, содан оралмапты. Туыстары жергілікті полиция қызметіне де жүгінген, жан-жақты іздеу жүріп жатыр. Алайда әлгінге еш хабар жоқ. Туыстар алаңдаулы, сондықтан телеарнаға келіп халықтан көмек сұрайды. Көрген білгендер болса хабарласа дейді. Ерасыл Серікқалиұлы 2004 жылы туған, сұңғақ бойлы, қоңыр қара шашты, домалақ көзді жас өспірім. Ол бала 9 күні футболға барайыншы деп әпкемнен сұранып кеткен. Әпкем айтқан, балам бармақ қой, үйге бара қой деген балаға. Бала жарайды деп інім айтқан. Содан ол бала үйге кіріп кеткен. Бір-екі сағат бұрын көкем үйге кірсе, уже бала жоқ. Содан бері баланы таппай жатырмыз. 9-нан бастап мен 16 бір жеті болды. Көрген ел болса, іздеу салып жатырмыз. Көрсеңіздер, айтыңыздаршы. Із-түссіз жоғалып кеткен осы жасөспірім туралы қандай да бір деректерді білгендер болса, полиция қызметіне немесе туыстарына хабарласуларыңызды өтінеді. Байланыс телефондары 8-778-703-75-78, 8-705-523-1207 немесе 112 номері. Көп алғысын алып жүр. Талдықорғандық лидер кейзет еркілер тобының тірлігі өнеге тұтарлық. Мүшелері іс-түссіз кеткен адамдарды іздеу, жоғалған үй жануарларын тауып беру сынды отбасылық қиындықтарды еңсеруге жәрдемдесіп жүр. Лидер кейзет егі идеядан құрылған топ. Тиісінше қатарларына қосылғысы келетін еріктілер көп. Бүгінде тек Талдықорғанда мүшесінің саны 90-нан асқан. Азаматтық қоғам белсенділері 7 бағытта жұмыс жасайды. Еріктілік қызметтер аясы әлеуметтік, зооәлем және медиа болып үшке бөлінген. Биыл еңбектер еленіп, ресми түрде еріктілер орталығы санатын алды. Осыған байланысты ішкі істер органдарымен, құтқарушылармен, әкімдік және бақ өкілдерімен етене қызмет жасай бастады. Глава государства отметил нашу работу. Мемлекет басшысы лидер кезет еріктілер тобының ролін атап өтті. Біз бүкіл Қазақстан бойынша табысты еңбек етіп жатырмыз. Бүгінде 32 қалада бөлімдеріміз бар. Бәрі таңғалады. Өйткені біз бар жұмысты қаржысыз ұйымдастырып келеміз. 3,5 жылда ешқандай қолдаусыз тірлік жасаудамыз. Бүгінде еріктілердің орталығы 6 отбасын өз қарамағына алыпты, жан-жақты қолдайды. Ал адам іздеу бағытындағы тірліктері тіпті таңғалуға тұрарлық. 3,5 жылда 90 жоғалған адамды іздеп табуға ат салысыпты. Волонтерлардың жұмыстары өте қажетті деп ойлаймын. Тиімді, өте керек. Полицияда көмек болады, адамдарға да жақсы болады. Сонымен мен ризамын волонтерларға. Бәрі жағынан көмек көрсетеді. Өте қажетті нәрсе волонтер деген. Адамдарға көп-көп рахмет. Өзім ризамын. Әскери зейнеткермін, 3 жыл зейнет жасап жүрмін. Осы волонтерский движение лидер кезеттің жұмысын көріп, соларға қызығып, өзімде кірдім осы группаға, көмектесетін жанұяларға келген кезде, өздерін қуанғандарын, қуаныштарын көріп, өздерімізде өзіміз күшті сезінеміз, өзімізде қуанамыз, жүрегіміз қуанышқа толып, енді айталатын сезім жоқ, адам қуанса, бізде қуанамыз. Қайырым, мейірім, туа бітті қасиет. Талдықорғандық еріктілерде шынайы жанашыр азаматтардан құралған жоспарлары көп. Ендігі бір парасы өскелең буынға осы өзара көмек, қолдау тұрғысында тәлім тәрбие беру, еріктілер қозғалысына тарту. Алмат Хамид, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған.
Көркем тіл, көркем сөз, көркем ой. Талдықорғанда әр этнос жастар арасында осындай атаумен концерт-конкурс өтті. Облыстық сайыстың басты мақсаты мемлекеттік тілді насихаттау, қазақстандық бірегейлікті қалыптастыру, қоғамдық келісім мен ел бірлігін нығайту дейді ұйымдастырушылар. Шараға 16-25 жас аралығындағы 8 этнос өкілдері қатысты. Барлығы 46 қатысушы 3 номинация бойынша бақ сынады. Алғашқысында Қазақстан халқы ассамблеясына 25 жыл тақырыбында шығарма жазды, абай өлеңдерінен немесе қара сөздерінен жатқа үзінділер оқыды. Соңғысында интеллектуалдық сұрақтарға жауап берді. Шара барысында барлық санитарлық талаптар сақталды. Өз арасында тілді терең меңгергендер арнайы дипломдар мен сыйлықтар мен марапатталмақ. Мен бұл конкурсқа, бұл сайысқа, өзім үлесімді қосуға, қазақ тілін жетік білетінімді көрсету үшін келдім. Тағы білмейтін нәрселерді біліп, басқалардан алатын нәрсені алып, өз ойыма тоқуым келді. Мемлекеттік тіл қазақ тілі болғандықтан мен тек қана өзге ұлттарын ғана емес, қазақ жастарын да қазақ тілін білуге шақырамын. Парапланеризм спорты бойынша биыл Қазақстанда өтуі тиіс Азия чемпионаты коронавирусқа байланысты кейінге шегерілді. Сонымен қатар халықаралық жарыстарда болмайды. Бұл турнирлерге Жетісу өңірінің спортшылары дайын еді, дейді Алматы облыстық экстремалды спорт түрлері федерациясының президенті Игорь Вершкин. Парапланшылардың әрқайсысы оқшауланып жаттыққан, сондықтан бабын жоғалтпаған екен. Айта кетейік, жерлестеріміз жыл басында Біріккен Араб Әмірлігі мен Үндістанда өткен халықаралық турнирлерде командалық есепте үздік үштіктен көрінді. Былтыр Азия Кубогінде күміс жүлдегер атанды. Резервы у нас появлялись, поэтому... Келер жылы солтүстік Македонияда парапланеризмнен әлем біріншілік өтеді. Екі жылдан соң бізде құрлықтық біріншілік жалауын желбіретеді. Осы әрі жарыстарға қатысуды жоспарлап отырмыз. Басты қарсыластарымыз Қытай, Тайланд және индонезиялық спортшылар. Сонымен қатар біз негізінен облыс құрама командасының резервін дайындауға аса көңіл бөліп отырмыз. Сондықтан парапланеризм спортына құштар облыс тұрғындарын қатарымызға қосылуға шақырамыз. Параплан өнерін үйренем деушілерге біздің есік үнемі ашық. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы, келер күні қауышайық. Аман болыңыздар.